Сәлем, достар! Бүгін мен сіздермен осындай асқабақтың пісірудің ең оңай жолымен бөлісетін боламын. Мантаваркаға салып емес, газовый печкада пісірсек болады, немесе әсіл печкада. Ең алдымен осылай асқабақтарымызды тура баламыз. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша құмшекер сепсеңіздер болады. Одан соң осылай пышағымыздың көмегімен асқабақтарымызды ортасынан кішкене бөлігін кесіп шығамыз. Одан соң 200 градуста 1 сағатқа печкамызға салып қоямыз. Бізде 1 сағат өтті, осындай әдемі болып пісіп шықты, өте жұмсақ болып шығады. Бетіндегі күйген бөліктері де өте дәмді. Осы тәсілмен пісіріп көріңіздер, сіздерге кеңес беремін. Барлықтарыңызға ас болсын.